Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, студияда Раухан Тоғымбаева. Биыл самұрық-қазына қоры трансформациясы бағдарламасының алғашқы сатысы аяқталады. Ауқымды жоба аясында 7 ұлттық компания жұмысына өзгерістер енгізу бойынша шаралар жүргізіліп жатыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауымен басталған бағдарламаның ел экономикасы үшін маңыздылығы айтпаса да түсінікті. Бұл дамыған елдердің қатарына бастар айқын жол. Ел экономикасы үшін маңызды бағдарламаның іске асуы туралы бүгінгі шығарылымнан толық біле аласыздар. Ұлттық әл-ауқат қорының компанияларына қатысты бағдарлама өткен жылдың күзінде іске қосылған. Мамандардың айтуынша бұл ұзақ мерзімді процесс 2050 жылға дейін еліміздің ең дамыған 30 елдің қатарына кіруге ықпал етеді. Сонымен қатар мұндай қайта құрылымдау жұмыстары ел экономикасына 11 миллиард доллар әкелуі керек. Әзірге бағдарламаға дайындық жұмыстары қор мен ұлттық компанияларда қарқынды жүріп жатыр. Работа ведется по всем направлениям. Жұмыс үш бағыт бойынша жүріп жатыр. Олар компаниялардың құнын көтеру, қайта құрылымдау мен корпоративті басқару жүйесін енгізу. Егер аяқталған кезең бойынша айтатын болсақ, онда біз корпоративті басқару кодексін қабылдап қойдық. Бұл трансформация бағдарламасы үшін аса қажет құжат болатын. Алғашқы екі бағытта өз деңгейінде жүзеге асуда. Трансформация форматының аясында 7 компания қамтылды. Өзіміздің қорда жұмыс жақсы жүруде. Сонымен қатар Қазпошта мен Қазақстан темір жолында да жақсы нәтижелер бар. Өзіміздің қорда жұмыс ойдағыдай жүруде. Сонымен қатар Қазпошта мен Қазақстан темір жолында да жақсы нәтижелер бар. 2015 жылдың ішінде бағдарламаға Қазмұнайгаз, Қазатомпром тегоп кірді. Жуырда Самұрық Энерго енуі тиіс. Осылайша 7 компания Самұрық-қазынада қабылданған бір әдіс тәсіл бойынша трансформация бағдарламасын жүзеге асырып жатыр. Трансформация бағдарламасына алғаш болып енген компаниялардың бірі Қазпошта. Мұндағылар жобаны іске асыру үшін ірі компаниялардың кәсіби мамандарын тартқан. Қазпошта бүгінде міндетті бизнес процестер мен компания стратегиясын жаңарту жұмыстарын аяқтаған. Қорытынды құжатты директорлар кеңесі қабылдап та қойған. Предстоящие задачи и очень эффективно спланировать наш. Бұл стратегияда әрі қарай қалай даму қажет, барлығы айқын көрсетілген. Құжатта маңызды пайдалы әсер коэффициенті декомпозициясы, яғни тиімді жұмыстың маңызды индикаторлары көрсетілген. Трансформация дизайнды аяқтап қалдық. Негізі Қазпоштаға кеңесші маман ретінде келген кезімізде жағдайды сараптадық. Қазпошта командасы бізге дейінде біраз шаруаның басын қайырған. Соның арқасында жасайтын жұмысымыздың ауқымын түсіндік. Қазпошта командасы барлық бизнес процесстерді оңтайландыру мен стандарттау жұмыстарын жасап, маркетинг пен сатылым бағытына басымдық беріп отыр. Бұл процесстерде біз клиенттеріміздің мүддесін ойлап отырмыз. Екіншіден, компания құнын өсіру маңызды. Бүгінде ішкі процесстердің барлығын біріздендіріп, компаниядағы 140-қа жуық қызмет түрін оңтайландырдық. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатқан. Халықаралық сарапшылардың айтуынша жоспарланып отырған өзгертулер аса ауқымды. Мәселен, Еуропада мұндай өзгерістерді тек жеке компаниялар жасайды. Барлық кезде сәтті шығады деп айтуға телік дейді олар. Ал Қазақстанда қолға алынған трансформация бағдарламасының жөні бөлек. Себебі жобаға ұлттық қор мен оның компаниялары қатысып жатыр. Мамандардың пайымдауынша бұл бір күннің шаруасы емес, ұзақ уақытқа қабылданған жоба. Ал оның ел экономикасына әсері аса ауқымды. Конечно, есть. Әрине, алғашқы қорытындылар туралы айтуға болады. Дегенмен бұл ұзақ мерзімді процесс. 2-5 жыл емес, одан да көп. Барлық компанияларда қазір КБД жүйесі қолға алынды. Бұл ұйымдарды тиімді басқаруға көмектесетін жүйе. Мәселен, Қазпошта оны сезініп отыр. Бағдарламаны жүзеге асыруға кедергі келтіретін факторлар туралы айта алмаймын. Тәуекелдер әрине бар, бірақ оны компания жетекшілері ескеріп отыр. Самұрық-қазынаның трансформация бағдарламасынан болатын әсерді Нұрсұлтан Назарбаев ел байлығы осы ұлттық әл-ауқат қорында. Аталған бағдарлама қалай жүзеге асырылады, ел болашағы солай дамиды. Трансформацияның алғашқы қадамы жасалды. Енді барлығы уақыт еншісінде деп бағалаған еді. Үлкен өзгерістер бағдарламасы танып кеткен трансформация әлемнің жетекші елдерінің компанияларында жүзеге асырылған. Малайзияның Хазанах, Сингапурдың Темасек холдингтері трансформацияны сәтті енгізгендер. Жалпы процестен болған экономикалық әсер жоғарыда аталған компаниялар тобының құнын 30%-ға өсірген. Осыдан ақ ауқымды бағдарламаның ауқымды әсерін байқауға болады. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24 KZ сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.